Оңтүстік облыстың ет экспорттау әлеуеті артып келеді. Бұған дейін буферлі нүкте саналып келген оңтүстік Қазақстан облысы таяуда ауысылдан азат аймақ мәртебесін алды. Бұл аграрлық өңірдің етті экспорттаудағы бірқатар тосқауылдарды жояды, жаңа нарыққа жол ашады. Жыл сайын ауылға ерекше көңіл бөліп, аграрлық саланы экономикамыздың драйверіне айналдыруды басымды мақсат ретінде қоюда. Ауыл шаруашылығы экспортының көлемі бүгінгі таңда 211,4 миллион ақш долларын құрап, өткен жылдармен салыстырғанда 6% артты. Және экспорттық әлеуетінің жоғары екендігін көрсетуде. Айту керек, түсті облыс осы жылдың 8 айында 330 тоннадан астам ірі қара мал мен қой етін Ордабасы құс жауапкершілігі шектеулі серіктестік арқасында соммасы 1 миллиард 708 миллион теңге болатын 2485 тонна көрке тауық етін алыс жақын шетелдерге экспорттады. Сөйтіп биылғы жылдың 10 айында 173,2 мыңнан тонна ет өндірді. Бұл тұста Иран Ислам Республикасына жүгері мен қой етін тасымалдау мәселесі бойынша нақты жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сауд Аравия, Біріккен Араб Әмірліктері мен Ирак мемлекеттеріне қой етін экспорттау бойынша алдын ала келісімдер бар. 2016 жылы облыстан 6700 бас ұсақ мал, 400 бас ірі қара мал мен 200-ге тарта жылқы еті экспортталды. Оның ішінде Қайбата жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Біріккен Араб Әмірлігінің Майко Трейдинг FZ компаниясымен бірлесе отырып 2000 бас қойды Фуджейра қаласына жеткізген. Сонымен қатар жылына 3000 тонна қой етін экспорттау бойынша ирандық Гоухар Талая Пасагард компаниясымен келісім шарт түзілген. Жалпы оңтүстік Қазақстан облысында мал шаруашылығы бағытында өсім байқалады. Мәселен, ірі қара мал 5,9% көбейсе, қой мен ешкі 1,2% артқан. Жылқы есебі 20% көбейді. Ойсыл қара тұяғы да 26 мыңға артқан. Сайып келгенде, бұл істер елбасының ұлт жоспары 5 институционалдық реформасындағы 61-ші қадам міндеттерін орындау үшін іске асып отыр.